Балықты ұнда емес, қыларда аунатып қуыратын боламыз. Менің каналыма тіркеліп алыңыз, лайк, комментарий күтемін. 2 жұмыртқаны шанышқының көмегімен осылай араластырып аламыз. Жарты қасық шай қасықпен тұз саламыз да оны да араластырамыз. 3-4 ас қасық сүтті құйып, жақсылап араластырамыз оны да. Содан кейін 3 қасық, 4 қасық ұнды столовый ложкамен араластырамыз. Қоймалдың консистенция шығу керек. Міне осылай араластырып аламыз да, осыған балықтарымызды аунатып, қызып тұрған майға 2 жағын қызартып қуырып алатын боламыз. Осылай жасасаңыздар болады, өте дәмді болып шығады, балықтарыңыз хрустящий болады. Жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ас болсын. Лайк, комментарий басуды ұмытпаңыз.